Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Ермат. Бүгін мен сіздерге қалай зымыран жасау керегін көрсететін боламын. Ол үшін бізге осы заттар керек. Алмазный блокты міне үстіп, міне үстіп қоямыз. Үстеміз, үстеміз. Міне үстіп қоямыз. Осыны үстеміз. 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 Достар, келесі бөлімде не шығарайын, соны комментарияға жазып кетіңіздер. Мен өзім келесі бөлімде киім кигізетін жасайын ба деп отырмын. Сондай шығарам ау деймін. Мінекей, осындай. И сосын мынаны аламыз да, мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтеміз. Міне. Мынау енді болмай жатыр. Міне. Енді осыны істеген соң мінекей, мынаны бүйтеміз, мынаны бүйтеміз. Оң астына мынандайларды қойып шығамыз. Мінекей, достар, енді осының ортасына осыны қойып жіберсек, біздің зымыран ұшады. Қараңыздар. Қазір менікі қатып бак болып жатыр. Негізі ұшу керек қой. Міне, көрдіңіздер ме? Міне. Достар, міне ұшты. Қазір. Міне. Достар, көрдіңіздер ме? Зымыран үстіп ұшады төбеге. Достар, осымен видео ұнаса, лайк басып, комментария жазып кетіңіздер. Сіздермен бірге болған мен, Ержан Жанболат. Қош, сау болыңыздар.